Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін мен сіздермен кешкі асқа өте дәмді әрі оңай дайындалатын тауық етінен жасалған фунчозаның рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен тауықтың етін майдалап турап аламыз. Одан соң осы тамаққа қосылатын көкөністердің бәрін осы видеода көрсетілгендей турап аламыз. Тағамға қосылатын ингредиенттерді астында описаниеден көрсеңіздер болады. Көкөністеріміздің бәрін турап алған соң табамызға май құйып, ең бірінші сарымсақты қуырып аламыз. Сарымсақты осындай сарғыш түске дейін қуырып алып тастаймыз. Одан соң пиязды салып қуырамыз. Дәл сондай сарымсақты сияқты сарғыш түске дейін қуырамыз. Одан соң тауықтың етін саламыз. Етті салған соң орташа отта араластыра отырып 7-8 минуттай қуырамыз. Сосын болгар бұрышын салып, тағы да араластырамыз. Дәміне қарай соя тұздығын, тұз, бұрыш салып, тағы да араластыра отырып 7-8 минуттай қуырамыз. Бұл уақытта фунчозаға ыстық қайнаған суды құйып 7-8 минутқа қойып қоямыз. Дайын болған фунчозаны тамаққа салып араластырамыз. Үстінен қияр саламыз, тағы да араластырамыз. Дәміне қарай күнжіт қосамыз. Мінекей, біздің өте дәмді, өте тез әрі оңай дайындалатын кешкі асымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Егер де сіздерге рецепт ұнаса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.